О, бауырым, тағы кездестік. Бұл жерде не істеп жүрсіңдер, балақайлар? О, аға, айдаһар зұлым жоспар құрды. Ол жалғыз шоқ жұлдыз болып, бүкіл әлемді билеу үшін бұрынғы шоқ жұлдыздарды алдап, шалғай мекенге жіберді. Тазы ханым бізге жаңа үміткерлерді іздеуге көмектесіп жүр. Соның жазбаларының арқасында біз осында келдік. Иә, тұманның кесірінен адасып, кімді іздеп жүргенімізді білмей қалдық. Сөніп қалған шамшырақты көріп, оны жағып қояйық деп шештік. Сол үміткер менмін. Не? Онда бұл жерде не істеп жүрсіз? Әлде қашан тауда болуыңыз керек еді. Қалған жануарлар жиналып жатқан жерде. Бес тәй-тәйді көріңіздер. Сүйікті сериалыңызға жазылып, қоңырауды басыңыз. Жаңа бөлімдерді жіберіп алмау үшін.